Assalamu alaikum ardaqtı telekörmen, Оңтүстік телеарнасының эфирінде мемлекет қоғам дін хабары. Бүгінгі біздің талқылайтын тақырыбымыз жат ағым жарға жығат деп аталып отыр. Ендеше студия қонақтарымен таныс болыңыздар. Махат Шегебаев, Төлеби ауданының найби имамы. Қош келдіңіз аға студиямызға. Ілияс Нағызхан, облыстық дін істер басқармасының дін мәселелерін зерттеу орталығының коммуналдық мемлекет мекемесінің теолог маманы. Қош келдіңіз студиямызға. Енді осы алдымен бір ашып алайықшы, жат ағымдар деген қандай ағымдар? Осыған бір тоқталып өтейікші, Ілияс. Біріншіден жат ағымдар деген әрине қазіргі таңдағы көбінесе ғылыми, ресми түрде біз деструктивті діни ағым жақтастары деп атаймыз. Яғни деструктивті дегеніміз әрине бәрімізге белгілі қазіргі таңда. Қалыптасқан салт-дәстүрге сай соған қарсы шығатын жалпы қандай да бір діни ағымдарды болсын біз деструктивті діни ағым деп атаймыз. Яғни жат ағым. Былайша жалпақ тілмен айтқанда жат ағым деп атаймыз. Енді жат ағымдағы азаматтар біздің қатарымызда әлі де болса жүр. Оны ешкім теріске шығара алмайды. Қоғамда, мынау түрлі мешіттерімізде, барлық салаларда жалпы жат ағым мүшелері қатарымызда қоғам ортасында жүр. Демек оларға біз дәстүрлі дінді түсіндіріп, солардың мынау қайтадан адасып кетуі мүмкін ғой, жат ағымда жүріп, жетегінде жүріп, түрлі жаңағындай мүмкін сезімге беріліп, эмоцияға беріліп, түрлі жаңағындай әртүрлі нәрсеге бас ұрып кетуі мүмкін. Қатарында жүріп, солармен тығыз қарым-қатынас жасап, соларды біз қайтадан бұрынғы дұрыс бағытына түсіру үшін әрине біз қоғам болып атсалысуымыз керек. Яғни жат ағымдар деген кезде ең бірінші қазіргі таңда қоғамнан сауалнама жүргізсеңіз де, сұрасаңыз да, көшедегі қандай да бір адамнан сұрасаңыз, жат ағым кім десеңіз, әрине бірінші жаңағындай сақал өсірген азаматты, немесе үстіне бір кең көлемді шапан киіп алған, немесе басқа бір жаңағындай кең көлемді киім киіп алған, немесе әйел тарапынан келетін болсақ, бетін, қолын бәрін орап алған, қара киініп алған кісілерді әсінесе жат ағым мүшелері деп айтып жатады. Енді жаңағындай белгілері халықтың арасында, анау көбінесе қара халықтың арасында көбінесе белгілері осылай болып саналады. Сондықтан да жалпы қазіргі таңда ғылыми түрде, яғни ислам танушы, дін танушы мамандардың арасында әрине белгілері көп. Дегенмен халықтың арасында, қоғамның арасында ең бірінші ерекшеленетін белгілері әрине ол жаңағы сыртқы киімдерінде, белгілерінде, сақал өсіруінде, немесе хиджабты, қара түсті хиджаб киіп алып, түрлерін, беттерін жауып алуында сонымен ерекшеленіп жатыр. Әрине идеологиялық тұрғыдағы ерекшеліктері бар жат ағымдардың. Ол әрине енді біз оны былайша бір сөзбен айтқан кезде саяси ойындар деп айтуымызға болады. Әрине бір елдің жаңағы ішкі тыныштығын бұзу арқылы сол мемлекетте жаңағындай түрлі жат ағым мүшелерін внедрение дейміз ғой, жаңағы кіргізу арқылы мемлекеттің ауызбіршілігін, бірлігін жою мақсатында сондай жұмыстар жүргізіліп жатыр деп санаймыз. Ал сол мақсатында біз жалпы қазір қоғам болып, дін қызметкерлері әрине теолог мамандар, дінтанушы мамандар болып сол азаматтарымызды, өзіміздің азаматтарымызды дәстүрлі діни бағытқа қайтадан қайтаруға әрине біз атсалысуымыз керек деп санаймын. Енді Махат аға, осы діни ағымдардың қоғамға, соның ішінде қазақ ұлтының құндылықтарына қандай кері әсері бар аға? Енді қазіргі таңда біздің салт дәстүрімізге қарсы олар, біздің мына өзіміздің ұлттық құндылықтарымыз, келіннің сәлемін салуы осындай, және де біздің құран оқуымыз, шелпе пісіруіміз, мінекей осыларға сіздерге барлықта енді бір бидағат деп, және харам деген сияқты үкім береді өзінше. Және де осы қазақ халқының байырдан келе жатқан, ұстанып келе жатқан ата жолымыздың дәстүрлі осы ислам жолдарын мүлдем қабылдамайды. Яғни кезінде 90-шы жылдарда келіп, мысалға көп адамдар, мысалы бәріміздің жаңағы тілімізбен қуанып, дінімізге ғибадат етіп қуанған кезде көп азаматтарымыз шетелде оқып келді. Сол жақтан бізге жаңағы араб елдерінен, мұсылман елдерінен келіп білім үйретті. Мінекей солардан алған тәрбиесімен, яғни біздің солардың тәрбиесін бізге қазір тықпалағысы келеді. Бірақ енді біздің ата бабамыздан келе жатқан өзіміздің құндылықтарымыз бар, салт дәстүріміз бар. Мінекей осыларға мүлдем қарсы шығады олар, яғни қабылдағысы келмейді. Яғни бұлардың барлығы дінге қосылған нәрселер деп, яғни құранда жоқ, хадисте жоқ дегендей алдыға тартады. Енді Ілияс, неге оларды біз тия алмай жатырмыз осы уақытқа дейін? Өте орын сұрақ. Әрине бұл мәселеде ең бірінші тия алмай жатқан кезде ол кісілердің жалпы білімсіздігінен болып саналады бірінші мәселе. Яғни абай атамыз айтады ғой, мен
Bilimsiz azamattan künde jeñilem deyt nadan azamattan. Yani nadan azamattan künde jeñilem degen söz mağınası ne? Ol jerde ol azamatka kanday da bir ğılımy türde delil aytsañız da nemese logikalık tuşumda delil aytsañız da ol kabıldamaydı. Nege? Onun pikirinde jan bastapqıda keyilin betin aşa kim ıstık degen sol ıstık degen sıyaqtı mınau kalıptasqan bir dini tüsinik bar. Soğan kayşı keletin tüsiniktiñ barlığın teriske çıkaradı. Ol jañağı Mahat ağamız aytkanday, dästürlü kundılıklarımız bolsun, ulttık kodumuz bolsun, patriotizm bolsun, jalpı. Ol närselerdi, olardıñ jañağı bastapqıda kalıptasqan dini senimine kayşı kelgendikten, olar äline dästürlü dini bağıtqa kayta almay atkan sonuqtan. Ekinşiden, оларда көбінесе патриоттық сезім байқалмайды. Мына көбінесе байқап жатамыз әлеуметтік желілерде. Әнұран жол қалған кезде көбінесе іс-шараларда олар жаңағындай бір әнұранды айтпақ түгілі әнұранға құрмет көрсетпейді. Яғни қолдарын жүрекке қою, жаңағы тік тұрып әнұранды айту деген мәселелерді қолдамайды. Неге? Өткен олардың түсінігінде біз барлығымыз мұсылманбыз. Жер бетінде мұсылмандар бір елге бөліну керек емес. Ол ұлтқа немесе дәстүрге қарамайды. Я, бір қазақ, өзбек деген сияқты бөлмейді. Біз бәріміз мұсылманбыз дейді. Дұрыс, шариғат оны қолдайды, я, барлық мұсылмандар, бірақ дегенмен де Құранда Аллах Тағала айтады, біз сендерді ұлт-ұлтқа, я, топ-топқа бөліп жараттық. Я, лията арафу, бір-бірлеріңмен білісіп танысуларың үшін дейді, яғни бір ұлттың екінші ұлттан айырмашылығы бар. Сол сияқты нәрселерді олар Құрандағы кейбір аяттарды тек қана сол қысқартылған жерде ғана оқып түсініп алады да, қалған маңызды жерлерін тәрк етіп қояды. Сондықтан да мен айтарым, жалпы ең маңызды оларды біз мынау тия алмай, дәстүрлі бағытқа әлі келтіре алмай, оңалта алмай жүрген себебіміз олардың білімсіздігінде яғни. Сол азаматтар ақылға келіп, жаңағындай дін саласын тереңірек үйрене бастаса, әрине олар өздерінің дұрыс бағытқа жетуінде бірінші қадам жасайды деп ойлаймын. Сондықтан да біз жалпы оларға қазіргі таңда әрине мешіт имамдар тарапынан білім ашу сауат курстарын, жаңағы сауат ашу курстарын әрине ұйымдастырып жатырмыз. Өйткені оларды көзін ашпай жатып, оларды тыюымыз әрине мүмкін емес деп санаймын. Жатағымның жетегіне ең бірінші кімдер кетеді? Сол жоғарыда айтқан сөзіміздің дәлелі ретінде жатағымның жетегінде көбінесе діни білімі жоқ төмен адамдар кетеді. Діни сауат емес, діни білімі төмен адамдар. Яғни көбінесе статистика бойынша біз мынау түрлі азаматтармен кездесеміз. Солардың статистикасын қарасаңыз, көбінесе мынау орта білімде қалып қойған азаматтар, иә, жоғарғы немесе арнаулы орта білімі жоқ, мектептен кейін жаңағындай түрлі салаларға басып жүрген азаматтар ақырында жаңағындай осындай бір деструктивті неге қатарында кеп жатады. Сол арқылы ертең ол түрлі радикал топтардың қатарында кетіп, бәлкім террористік ыстық аймақтардан түбінде сол жақтан шығып жатқанын байқаймыз. Әрине, бұл жердегі мәселе адам қандай да бір азамат жаңағы адам білімсіз болатын болса, мына сол адамды бар любой бір жамағат, қандай да бір жамағат өз қатарына қосып ала алады. Себебі оған дәлел айтсаңыз, оның мынау база дейміз ғой, фундамент жоқ. Ол нәрсені дұрыс деп қабылдайды. Бүкіл нәрсені губка сияқты сіңіріп алғаннан кейін, одан кейін ол нәрсеге қарсы нәрсе айтып, біз теолог мамандар, имамдар жұмыс жасағанымен жаңа жоғарыда айтқандай, ол бастапқыда қалыптасқан сенімі оған ешқандай да жаңағындай дұрыс жолға түсуіне бір бағыт бағдар бере алмайды. Сондықтан да біз айтамыз, әрине ең бірінші бұл азаматтардың білімсіздігінен болып шығады. Енді Мақат аға, осы діннен хабары жоқ қарапайым халық дін атын жамылған ағымдарды қалай ажыратқаны дұрыс негізі? Енді біз жаңа айтып кетті ғой, лекін жалпы біз қазіргі қоғамда біздің халық оларды сыртқы бейнесіне қарап таниды. Иә, сыртқы бейнесі. Сақал өсіру, бала қысқарту, жаңағындай қара жамылып жүру деген сияқты. Яғни қазіргі таңда олар да қазір енді бұл мәселелерде сақалдарын қысқартып, балақтарын ұзартып жатыр. Енді халықтың негізі тану мәселесіне келген кезде олар қазір мынау сөздерінде де көбінде аузубилля, субханалла және сондай арабша сөздерді қосып сөйлейді, бір біріне жаңағыдай ахи ухти деген сөзді қойып қазір бауыр деген сөзге өтіп жатыр. Яғни бұлардың тағы да бір айта кететін мәселе, енді бұларда қазіргі таңда бізде қазір дәстүрді ұстанамыз, бізді құрметтейміз, мойындаймыз деген сөздермен жаңағы халықтың арасына кіріп бара жатыр бұлар. Енді бұл салада қазір олар мейлі қазір түрлі салада бар, қазір мейлі ол құқық қорғау органдарында болсын, мынау денсаулық сақтау органдарының саласында болсын, білім саласында болсын, барлық жерде қазір кіріп уже ендеп кіріп жатыр олардың. Өйткені олардың арасында кіріп жүріп те мына өздерінің сенімдерін басқаларға жаңағы сендіруге, соларға ұқтыруға, таратуға әрекетіп жатқан түрлері бар. Енді Ілияс, осы жаңа түркі діни қозғалыстар мен жамағаттарынан біздің қоғамға қандай зияны бар? Жаңа түркі діни қозғалыстар жалпы
көбінесе оларды зерттей келе біз мына тұжырымға келдік. Олардың ұстанымдары біздің дәстүрлі ханафи мазхабы мен матуриди ақидасына сай келеді. Дегенмен ол жаңағындай түрлі діни оқу орындарын, медреселерін ашуы мүмкін біздің Қазақстан мемлекетімізде. Олардың көбінесе айтылуында жалпы біз балдарды жаңағы дәстүрлі ханафи мазхабына, матуриди ақидасына әліппе оқытамыз, Құран жаттықтырамыз деп. Дегенмен o yerde bir kavuptuluk var. Erine bu özüne bir öz ulutunun Türk halklarının adet kurplarının nasihat tavu ya jas baldarımızga. Yani endi o yerde jañağında İslami sabaqtar ötkenmen kibir medreselerimizde balalardı sırttan öz kiyimen kelip medresege oku ornuna kirgenden keyin mindetti türde bir kiyim kiyuge міндеттеп қояды, мәжбүрлеп қояды. Яғни кең көлемдегі, жаңа айтып отырмын ғой, кең көлемдегі шалбар кию немесе жаңағындай тақия секілді басына бір бір тақия секілді киім кигізіп қою, е сондай бір түсініктер бар. Яғни оларды зерттей келе қарасаңыз, олардың түсінігінде көптенсе жаңағы түрк жамағаттарында кімде кімнің басында жаңағындай бір бас киім болмаса, өздеріндегі міндеттелген бас киім болмаса, ол бір мұсылман дінінен шығатындай bir közgaras aytkan qalımdır. Qara otsan sonday bir İslam şariğatına öte bir qayış keletin közgarastar aytkan. Bizde İslam şariğatında Müslümanın qanday da bir kiyimmen qosuluq jasauına, qanday bir kiyimmen jürüüne oğan bir naqta bekitilgen norma joq. Yani Müslüman adam qalağanınşa kiyine beret tek o jerdegi şart ne? Äuret jerlerin jabu. O qalağan kiyimmen kiyuü mümkün. Mümkün jaŋagında zamanawi stilde немесе жаңағы түрлі өзінің шамасы жеткеніне қарай киіне берді. Ал ол кісілердің ұстанымына қарасаңыз, олар өздері жаңағындай жас балаларға әлден қандай жаңағы өз бір мәжбүрлеп бір киімдерді кидіруге тырысады. Ал ол бала ертең былайша айтқан кезде анау сыртқа шыққан кезде, қоғамға шыққан кезде ол жаңағындай қалай айтсақ болады, заманауи үлгідегі киімдерді, киімдерге ол бір жаңағындай жек көрінушілік пайда болады да. Неге? Ана киім маған жарасады. Оған жаңа мақтайды ғой. Мына киім саған жарасып тұр. Sen үнемі осы киіммен жүрсең, сен бір керемет мұсылман боласың. Осы киіммен жүрсең, ұстазды қарашы, ұстаз сен сияқты киім киіп жүр. Сен де осы сияқты үлкен бір жаңағы ұстаз боласың деген сияқты. Исламда негізі жоқ бір түсініктермен сол балалардың миын олап жатыр. Әрине, ислам шариғатында жаңа жоғарыда айтып отырмын, ешқандай бір киім нормасы жоқ. Әрине, сүннет киімдері бар, кең көлемдегі киімдер. Дегенмен де біз ислам шариғатындағы Құран аяттарын, пайғамбар хадистерін зерттесеңіз, керісінше қоғаммен бірге болуды бұйырады. Яғни қоғамнан бөлінбеу. Иә, қара халықпен бірге болыңдар. Алейкум биссавадил азам деген пайғамбар хадисі бар. Сендер қара халықпен бірге болыңдар. Бөлек бөлек тембеңдер дейді да. Яғни бөлек кемеу деген не? Олардың ұстанымдарында мысалы ханафи мазхабы ма, сіз бөлек мазхаб ұстануыңыз болмайды. Сіз жаңағындай олар бір әдемі нормальный бір киіммен жүретін болса, сіз де солардан ерекшеленбей, сол халықтың түсінігіндегі киіммен жүру деген сияқты мағыналарға теңеуге болады. Сондықтан жалпы түрік жамағаттарының қауіпі дегенімізде ең бірінші олардың мынау діни оқу орындарындағы біздің жас өспірім балдарға енгізіп жатқан, мынау миына енгізіп жатқан түрлі, содан кейін жаңа айтып отырмыз ғой, киімге қатысты, одан кейін өз халқын мақтау. Яғни көбінесе байқаймыз жаңағындай ертең сол оқып жатқан балдардан сұрасаңыз, мен ертең жаңағы болашағын қаяқта көреді, сол мемлекеттерде көреді. Яғни мен сояққа барып қызмет жасаймын, сол жақта білім алуға тырысамын дейді. Ал шетелге қарап өскен бала бұл өз өзінің патриоты бола алмайды да. Ал ол негізінде ол кісілердің мақсаты не болу керек? Дінді үйретіп қолынан келгенше, бірақ неге үйрету керек? Өз елінің патриоты болуға, ертең осы мемлекеттің тұтқасын ұстайтын, елдің басшысы болатын азаматтарды діни тәрбиемен тәрбиелеу керек болатын. Бірақ дегенмен қарасаңыз, ол жас өсірім қазірден айтып отқан сөздерінде мен сол мемлекетке барып болашағымды сол жақтан көремін. Неге? Өткен ол жақта ислам бізге қарағанда кеңірек дамыған деген сияқты насихаттарды қатты енгізіп тастаған. Сондықтан да жалпы бұл жерде бір жатағым деп айтпаймыз түрік жамағаттарын. Дегенмен де олардың басқаша қырынан қарағандағы қауіптіліктері бар. Енді Махат аға, осы бүгінгідей жаһандану дәуірінде басқаның жетегіне кетпеу үшін не істеуіміз керек аға? Біз енді діни сауаттылықты арттыруымыз керек. Яғни қазіргі жатағым өкілдері осы көбінше діни білімсіз адамдарды өзіне тартады. Өйткені білімсіз адам аңғал келеді, сенгіш келеді, еліктегіш келеді, олар оны жақсы біледі. Бірақ та енді бәріміз діни сауатты алу деген міндет емес. Қазір Аллаға шүкір мешіттерімізде сауат ашу курстары бар. Бірақ та біздің қазіргі ең бірінші білім керек болған
діни негіздерін бәрін жақсылап білуіміз керек. Одан кейін өзіміздің мына ата-бабаларымыз салып келген дәстүрлі ислами жолын жақсылап біліп, ол екеудің арасында ғана адасқан топтардың арасында айырмашылықты аңғаруымыз керек. Мен сол кезде ғана біз сол жатағымның жетегінде кетпейміз. Жалпы тағы бір айта кететін мәселе осы жатағымдар өкілдерінің барша жалпы халықтың арасында көбірек ақпаратты түсіндіру жұмыстарын көбейтіп түсіндіруіміз керек. Ол қандай болмасын, мектеп болсын, жалпы басқа нелер болсын, білім саласы болсын, барлық жерлерде айтып түсіндіруіміз керек, білуіміз керек олардың қандай нелер болатынын. Енді бұлар қазіргі таңда қарап тұратын болсақ, мінекей біздің тағы да керек болатын нәрселе бұл бірлік. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламда өзінің хадистерінде де, Құранда да келеді, бізді бірлік болуға, бірлік болуға және тек қана өзінің ұлтын ғана мақтап қоймай, және жалпы ұлтын жақсы көру, бірақ ұлтшыл болмауға тәрбиелеуіміз керек. Яғни сол өзіміздің жақсы ұрпақтарымызды осы бірлікте болуға, мінекей ұлт ұстазы болған Ахмет Байтұрсын атам айтқан ғой, білімді болу үшін оқу керек, бай болу үшін кәсіп керек, күшті болу үшін бірлік керек деген. Мінекей осы керектердің бәріне жұмыс істеу керек деген. Сондықтан да осы бізге қазір керек болған нәрсе, біз бірлікте болуымыз керек және жалпы жастарымыздың діни сауаттылығын арттыруымыз керек. Қазір Аллаға шүкір, мына елімізде 9 медресе бар. Одан қала берсе Нұрма Бірақ мынау Египет ислам мәдениет университеті бар. Және Қазақстан мұсылман діни басқармасының жанында құрылған имамдардың білімін арттыру, жетілдіру институты бар. Одан қала берсе Құран жаттау курстары бар. Одан қала берсе қазір мешіттерімізде Аллаға шүкір сауат ашу курстары бар. Енді Ілияс, осы баланың бойынан жатағын белгілерін байқалса қайда жүгінсе болады? Негізі міндетті түрде бірінші дін қызметкерлеріне жүгіну керек. Өзіңіз Махат имам ағамыз сияқты дін қызметкерлері бірінші сол кісілерге барып анық қанығын біліп алған дұрыс деп санаймыз. Әрине бұл жерде жаңа айтып отқан мәселеміз бұл бүкіл жастарға қатысты емес, бүкіл азаматтарымызға да қатысты негізі. Яғни көбінесе қазіргі байқалып отқан тенденция көбінесе үлкен жастағы азаматтарымызды осы жатағандардың қатарына кетіп жатыр. Ал жастарды олар арбау мәселесінде әрине көп. Әрине ең бірінші бұл жерде дін қызметкерлеріне жүгіну керек. Қазіргі таңда біз көбінесе мынау діни уағыздарды, діни жазбаларды ондай бір білім алу барысында емес, тек бір минуттық, екі минуттық видеолардан ғана ізденуге тырысамыз. Әрине ол бір діни білім деп санауға болмайды, ол бір тек информация. Қазіргі таңда қарап отырсаңыз, ораза келсе жұрттың бәрі жаңағындай оразада түкірік жұтуға бола ма, болмай ма деген сияқты мәселені талқылап кетеді. Діни сауат болмаса да, немесе душқа түсуге бола ма, болмай ма, немесе жаңағындай мәуліт айы келсе мәуліт тойлауға бола ма, болмай ма деген сияқты. Негізгі ол мәселелердің барлығын біздің жаңағы үлкен ғалымдарымыз жауап беріп, бүкіл кітаптарында жауап беріп қойған, бірақ біз қайтадан талқылай береміз да. Сол сияқты жастардың да қазіргі таңда көбінесе ата анасының қарауынсыз әлеуметтік желілерде түрлі видеоларды көріп, шамалы болса да өзінің жүрегіне қабылдап қалу фактілері орын алып жатыр да. Яғни мектеп оқушылары тарапынан жаңағындай ата анасы қадағаламайды, мектепте де телефонын ешкім қадағаламайды, кейін барып біліп жатады кейбір кезде ата аналар. Яғни біреуді тыңдап жүрген ол азамат шетелдік болып шығады, шетелде еще ол жаңағындай өз елін депортталып қашып жүрген азамат болып шығады. Сондықтан да жалпы қандай да бір мәселе болмасын, әрине ең бірінші жергілікті мешіт имамдарына барып солардан сұрап анық қанығын ол не болады, қандай мәселе. Әрине жаңағындай бір басымен кетіп қалмаған бала болса оны міндетті түрде қайтадан жаңағы дұрыс бағытқа түсіріп алуға болады, өйткені әлі жаңағындай толық информацияны алып білмеген да. Сондықтан да жалпы біз барлық бағдарламаларда барлық жерде айтатынымыз, ең бірінші халық сауаттану үшін, ең бірінші халықтың діни мәселеде талқылануы үшін ол көршілермен емес, көрші немесе басқа да адамдармен емес, дін мамандарына бару керек та. Сондықтан да сол кезде мәселенің анық қанығына жете алады деп ойлаймын жалпы азаматтарымыз. Енді бізде интернетте осы әлеуметтік желіде ақпарат алмасу дұрыс жолға қойылған ба? Ақпараттық алмасу қазіргі таңда дұрыс жолға, бұрынғы уақытқа қарағанда қазіргі уақытта мен дұрыс жолға қойылған деп айта аламын. Өйткені облыстың аумағында қазіргі таңда біздің азаматтарымыздың қандай әлеуметтік желілерді көп қолданатыны, оның ішінде қандай діни уағыздарды көптеп көретіні жайында бізде мағлұматтар жеткілікті. Сонымен қатар біз соған қарай отырып, біз жастарымыздың немесе жаңағындай көбінесе поисковик дейміз ғой, сондай мәселеге қатысты біз көбінесе ақпаратты жаңағындай
қарап отырмызға болады. Адамдардың арасында да сұрасақ та, сауалнама жүргізген кезінде өзінде де адамдар көбінесе, мынау мешіттердегі сабақтарға қарағанда, мынау үйіне барып бір 10 минуттық біреудің уағызын көре салған тиімді деп санайды. Неге? Өткені ол өз жаңа үйінде жатыр, бос уақытында неге жаңағындай өзін бір сауаттандыру үшін бір 10 минуттық видео көргенді дұрыс санайды. Дегенмен ол жаңа жоғарыда айттым, ол білім болып саналмайды. Ол информация. Информация ол жаңағындай, бәлкім ол бір жарым сағаттық бір полный сабақтың бір кішкентай ғана 40 болған нәрсесі болуы мүмкін да. Ал енді бір жарым сабақтық нәрсені толық тыңдамағаннан кейін ол отрывоктардан адам басқаша түсініп қалуы мүмкін. Бізде ислам шариғатында сөз бар. Кімде кімнің ұстазы кітап болатын болса, тек ол шайтанның жолында адасушылыққа кетеді дейді. Неге? Сонда сұрақтар біз қойдық кезінде, неге өз өзімізден кітап оқуға болмай ма? Сонда десек, әрине ол жерде кітапта айтылатын мәселе бар. Кітапты оқып отырып, ұстаздарымыз кейбір кезде бір үлкен мәселеден, бір кішкентай бір сөзден үлкен мәселе шығарады да. Я, не деген бір ана ғалымдардың бір Құдай тарапынан берген ілхамдығы десек болады, бір кереметтілік десек болады. Сондай бір нюанстарды шәкірт көрмей қалуы мүмкін. Сондықтан да біз айтамыз, шынымен де діни мәселеге қызығатын болса, жаңа жоғарыда айтып өттік қой, дін мамандарына жүгіну керек. Өйткені отрывоктарды, кішкене қысқаша видеоларды көру, ол азаматтың бір тақуалығына әсер ету мүмкін шығар, бірақ діни білімінің артуына әсер етпейді деп санаймын. Енді Махат мырза, Ілияс мырза осы жатағым жарға жығады деген тақырыпты осы 20 минуттың көлемінде бір хабарға сидіру мүмкін емес. Бүгін келіп өздеріңіздің пікірлеріңізді, ойларыңызды білдіріп жатсыздар, жұмыстарыңызға толағай табыстар тілейміз. Қымбатты телекөрермен, бізде берілген уақытта өз мәресіне жетті. Әрбір шаңырақта Оңтүстік телеарнасы қосылу болсын. Келесі эфирде жүздескенше сау саламатта болыңыздар. الحمد لله على كل